Байқоңырдағы білім беру мекемелері қазақстандық стандарттарға көшеді. Бүгін сенат депутаттары Қазақстан мен Ресей үкімет арасындағы білім беру ұйымдарын беру туралы келісімді ратификациялады. Енді құжатқа президенттің қол қоюы қалды. Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіповтің айтуынша, Байқоңырдағы 6 қазақ мектебі мен 1 балабақша биылғы 42 айынан бастап қазақстандық талаптар бойынша білім бере бастайды. Сәйкесінше, оларды қаржыландыруды да біздің ел жүзеге асыратын болады. Министр алдағы 3 оқу жылына республикалық бюджеттен 4 миллиард теңге қарастырылып отырғанын айтты. Байқоңырда қазір барлығы 14 мектеп бар. Қазақстандық стандарттарға көшетін 6 мектептен өзгелері бұрынғыша ресейлік талаптар бойынша білім беруін жалғастыратын болады. Бұл қала тұрғындарының жартысының ресей азаматтары болуымен байланысты.